Армысыздар, ревью бағдарламасын бастаймыз. Бұрын Талғат Кенжеболатовтың аты аталса, Суперстар KZ, X-Factor сынды байқаулар ойға оралатын еді. Бірақ мына видеоға қарап, бүгінде Кенталдың той әншілерінің тізімін толықтырған аңғармау мүмкін емес. Ол тіпті жас жұбайлардың қуанышында тегін өнер көрсетіп жүрген көрінеді. Әншінің көздегені не? Кентал кезекті клипінің тезерін желіге кеше жүктегенімен бұл бейнебаян өткен жылдың тамызында түсірілген. Көктемді сарыла күткен сері тың туындының тұсауын той науқанының қарсаңында кесуді көздеп келген екен. Себебі енді жазда тойдың бәрі жазда, сондықтан мен сабыр етіп күткенім сол. Енді уақыты келді, сол жарыққа шығарды. Осы уақытқа дейін сезімге толы әндерді шырқаған Кенталдың жаңа видеосы «Құдағи» деп аталады. Мақсат тойға шығу. Осындай ән керек екен бізге. Тойға қазақтың тойы бітпесін деп арнайы шығарған ғой сол енді. Клиптің сюжетінде жас жұбайлардың қуанышты күні суреттеледі. Кентал сәтті кадрлар үшін 2 күн қатарынан тойларда тегін ән салыпты. 18 тойға кіріп шығып, тегін өлең айтып, мақсаты клип түсіру. Неге тегін? Сол клип түсірдік. Бұл ән жарыққа шыққалы Талғаттың телефонына тыныштық жоқ. Ата-анасы күнде қоңырау шалып, бойдақ жігіттің құлақ етін жейтін көрінеді. Қашақ құдағимыз болады, қашақ құдалармен бірге қыдырамыз, тойларға бір-біріне барамыз, дос боламыз, қашан болады ол дейді. Бірақ 30-дан асқан Талғат отағасы атануға асығар емес. Сүйіктісін жолықтырып үлгермеген Сүрбойдақтың сансыз сауалдарға сылтауы дайын. Жауап әр адамның маңдайына жазғаны бар, сондықтан бұйырғаны болады.